Assalamu alaikum Avtotuning kanalında videolar çıkmaya gitti o da ınsar bu kutu otkan patbişiklerim. Mine meni koru otkan vadetliler hem inspektörler barçelerinizge jumsağınızga tabıslar deyimiz. Hem bugün azraq video rolü ikisüge majbur bu atpan. Bizim üyge üstünde bir konvert gelgen eken. Bu konvertte aşıp ne konvert eken video akırında ait ödük hareket istemen. Videonu ötkenmesten görüyoruz. Koldan geçe kanalga ağızab olup bir like basasız onağan adamlar olsa. Onda bugünkü videomuzda başlayımız. Maşını kur kıyna batsan. Bol bol. Bizlerin Karalpak'ta evakuatör aytıp turğa juda küçük кеткен бирок. Инспектор эмес эсеткен, булайша өз алдына билдигин кыла берет он жагдайга келген экен. Бу жерде көрөмүз эле вакыттын өтүү менен бул эвакуаторам кайда бузалыкка жол коёт да. Мен инспекторго албетте кайда бузалыкты аныклатып жаздырам. Ошол күндөр келди да, бирок аскпай күтсүн. Келет экен. Бу жерде көрөмүз эле вакыттын өтүү менен бул эвакуаторам Kayda uzalıkta yol koyadı, ben inspektörge elbette kayda uzalığı anıklattırıp yazdırama. Şu günler geldi de bırak askıya kutsun. Bugünkü parkta siz ne zaman onda ya? Bugünkü parkta ne bilmiyorum, ben toplatıp, mesela son kasında durup, son kasında durup. Siz de delilim onda Dalilinde yeksinde kundeyde dalilinde Yeksinde А что так можно было, что ли? Ишке кремен деген аралыкта. Тукта сен азыр басыла дайды. Мен саған түсіндіріп айтып отырмын. Яш, яш. Құласын сіз жаза алмайсыз ба, я? Басқа есет айтып отырмын. Достар, Қарапастан Республикасы Рескай басқармасына келдім. Өз жалбымды жазып кете жақпын. Бұл жерде мақсатым мен жол патруль қызметкерлеріне өтініш еткен едім. Мен мұражатымды дұрыстап қабыл алмады. Сол қайда бұзалықтың алдын алып тәртіпке салуыма мақсат деп түсінбедім. Енді азыр ішке кіреміз. Айбек деген инспекторға кіріп, өз мұражатымызды жазат келеміз құдай қаласа. Сөйтіп шыққаннан кейін азыр ответін айтамыз. Қаншалықты тез жұмысымыз біткені түптеген. Сағасқан. Міне достар, енді видеоның қызығарлы жеріне келді. Конвертті көрсететін жеріне келді. Не конверт дейтін болсаңыз, жол әрекеті қауіпсіздік басқармасынан келген конверт. Өткенде білесіз, эвакуатор бойынша стенгиде машина жаткан кезде кабар алууга барган кезде сол кайда бузарлыгына көзүм түшүп хам инспектор алдырткан эдик. Инспектор өз убактында сонча далилдерибизге жеткизип турганыбызга карамастан өз убактында баяндама түзөлмөй турганын айтты. Хам мен жазба түрдө сол жол аракет коопсуздук башкармасына барып жазба түрдө калдырсам албетте маган жооп каты жибере турганын айтты. Энди бул жооп кат келди маган өткөндөгү эвакуатордун кайда бузарлыгына чара көрүлдү ма, көрүлмөдү ма деген силердин ишиңизде дүфүрлөп аткан затты окуп берем эле. Азыр колума келип түштү. Сиздин Өзбекстан Республикасы Ишке иштер Вазирлиги 2023 жыл 19 июнь күнү 22623 салы жолланган мурадатларыңызды Карапастан Республикасы Ишке иштер Вазирлиги Жамаат Капсизлиги
xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimlari tomonidan o'rganib chiqildi. Tekshiruv ishlari natijasida siz 2023 yil 19-iyun kuni Q. Nurmuhammad ko'chasida joylashgan shaxsan ham Ayday Nukus MCJ'ga qarashli jarima maydonchasi oldida fuqaro GAZ-3002 rusumli davlat raqam belgisi 95986 EVA bo'lgan maxsus evakuator avtomashinasida yo'l harakat qoidasi buzilgan. Cobalt avtomashinasi jarima maydonchasiga olib kirayotgan vaqtida haydovchi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprel kuni 178 sonli yo'l harakat qoidasining 9-179 bandlar talabini buzgani uchun haydovchi huquqi va majburiyatlarini tushuntirib IPQ inspektori B. Saib Nazarov tomonidan 2023 yil 24 iyun kuni RRKK seriali 23071027 11864 raqamli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgani ma'lumot tariqasida bildiramiz. Mana do'stlar, biz kutgan javob qatida keldi, sizlarga bo'lishdim. Endi qo'ldan kelguncha yo'lda yuritgan vaditlarni bo'ladigan bo'lsa, yo'l qoidalarini amal etib, yo'l qoidasi umr foydasi. Жол албетте кылган қателиктеринизди кешірмейді. Соны билинг. Соның үшін һәр біріңіз, һәр бір шаңырақтың қатты қадірлі инсансыз. Достар, сомен не қылдемекші мен? Жол әрекеті қауіпсіздік басқармасына да мен мұражатымды тыңлап шыққан со басқарма басқаларына, жұмысшыларына мың-мың рахметімді айтамын. Қанатландырды жауап қаты. Ендігі жағында осындай жағдайлар келіп шықпау үшін жол қағидаларына бірдей әмел етсек жүдеп орлы болар еді. Хәммеге рахмет, сау саламат болыңлар. Жақсы күнде көрсін, есіп етсін.